Здравствуйте, дорогие родители и ученики! Сегодня у нас анализ Олимпиады «Жас эрудит» по английскому языку и математике. Школьный этап, 5 класс. Қадірменді ата-аналар, қош келдік, қош көрдік. Бүгінгі күнде бізде «Жас эрудит» олимпиадасының ағылшын тілі және математикадан талдауы болады. Мектеп ішілік этап, 5-ші сынып. Бүгінгі талдауымызды біз ағылшын тілінен бастаймыз. Осы талдау бойынша бізде осындай шолу болады, яғни кезеңдер, олимпиада мақсаты, ағылшын тілін бағалау критериялары, reading, use of English, writing criteria, ағылшыннан өтіп кетеміз, сосын барып бізде математика болады. Математиканың 3 деңгейлі тапсырмаларына, есептеріне мұғалім талдау жасап кетеді. Ары қарай, мектеп ішілік кезең. Астана қаласы білім беру мекемелерінің 5-6 сынып оқушылары арасында математика және ағылшын тілі пәндерінен жас эрудит олимпиадасының қатысушыларына қайырлы күн. Астана дарынды балалар мен талантты жастарды анықтау және қолдау орталығы мен Зерде лидер білім беру орталығының бірлесіп өткізген жас эрудит олимпиадасының мектеп ішілік кезеңіне ат салысып қатысқаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз, құрметті ата-аналар. 2023 жылғы жас эрудит олимпиадасының мектеп ішілік кезеңінің олимпиадалық сұрақтарының видео талдауында қауышқанымызға қуаныштымыз. Ағылшын тілінен талдауды Насырова Эльвира жасайтын болады. Ағылшын тілі мұғалімі, политик. Внутришкольный этап. Добрый день участникам Олимпиады «Жас эрудит» по математике и английскому языку среди учащихся 5-6 классов образовательных учреждений города Астана. Благодарим вас за участие во внутришкольном этапе Олимпиады «Жас эрудит», проводимым совместно с Центром выявления и поддержки одаренных детей и талантливой молодежи Астана Дарына и образовательным центром Зерде Лидер. Мы рады приветствовать вас в видеоанализе олимпиадных вопросов внутришкольного этапа Олимпиады «Жас эрудит» 2023 года. Анализ по английскому языку провела Насырова Эльвира, учительница английского языка, выпускница НИШНУ. Начнем с этапов, туров, по английскому языку и по математике. У нас был внутришкольный этап 13 октября 2023 года. Дальше у нас второй этап будет на этой неделе, районный, то есть 21 октября 2023. Если пройдете через него, то еще через неделю у вас будет городской этап 28 октября 2023 года. Надеюсь, что сегодняшний разбор вам будет полезен, и вы сможете очень хорошо к нему подготовиться, также учесть свои ошибки. Тех, кто взяли первые места, первые, вторые, третьи места, поздравляю вас. Вы уже сделали большую работу, теперь остается еще больше поработать. Цель Олимпиады у нас это углубить знания учащихся по предметам математика и английский язык. Это самое важное, одни из самых главных предметов в школе, считается, ввиду того, что это у нас база. Также выявить талантливых детей, создать олимпийский резерв, олимпиадные задачи, олимпиадные сертификаты. Это очень важно в будущем. Дальше повышение интереса участия к обучению, потому что Олимпиада это очень интересно, потому что там развивается логика, разностороннее мышление. Дальше у нас подготовка к международным олимпиадам и международным экзаменам, таких как IELTS, SAT и поступление за рубеж. Сегодняшний разбор будет на 2 языках, то есть на казахском и русском языке. Я постараюсь все объяснить, постараюсь, чтобы вам было все понятно. Если будут вопросы, можете написать в комментариях. Поехали дальше. Ағылшын тіліне олимпиада 30 минут көлемінде болды, және де біршама тапсырмалардан құралды. Яғни біріншісі reading оқылым болса, екіншісі use of English, үшіншісі writing болды. Тапсырмалар бірінен кейін бірі қиындай берді. Яғни 5 сұрақтан болды, ұпайлар саны 3-4. Жалпалағанда 50 ұпай жинау керек болды. Ендігі біз бірінші task 1 reading-ге көшіп кетейік. Бұл жерде бізде оқушы read the story and put the parts A to F in the right order A to 5. Оқушы мына бөліктерді қарап, A, B, C, D, E, F бөліктерін
бұл жерде дұрыс емес берілген, дұрыс емес ретте берілген, осы ретті дұрыстап қойып шығу керек. Ол үшін оқушы ең маңыздысы ол осы параграфтардың басын түсіне білу керек және де соңын түсіне білу керек. Бұл өте маңызды, өйткені параграфтарда текстпен жұмыста бірінші сөйлемде және де соңғы сөйлемде ең маңызды ақпарат беріледі. Сол үшін де ридингті жасағанда оқушының сөздік қоры жақсы болу керек, бұл өте маңызды. Сонымен бізде example answer берілген, бұл жерде бізде нөлінші ответ бізде Ц деп берілген. Яғни Ц ол өте оңай, өйткені once upon a time дегеннен басталады, өте ертеде, бұрындары дегенде мағынаны білдіреді. Сол үшін осылан басталып кетеді. Одан кейін бізде осы Ц параграфын қалай бітіп тұр, соған көңіл бөлу керек. Бұл жерде you could build amazing things and go on exciting adventures деп тұр. Бұл жерде exciting деген это воодушевляющий, яғни қазақша айта келсек шытырман оқиғалар деген мағынаны білдіреді, яғни бұл бізде позитивті нота. Яғни ағылшын тілінде текстпен жұмыста сіздер сөздердің настроениесіне, көңіл күйіне қарай білу керексіздер. Бұл көмек болады, өте жақсы, өйткені осы текстте бұл маңызды. Ары қарай енді бұл позитивті нота. Ендігі қалған варианттарды, параграфтарды қарап шығайық. Бұл жерде қайсысы бізде позитивті нота болып келеді. A-да бізде special place деп тұр. Бұл бізде қазақша болғанда ерекше орын, ерекше орын бізде бұл позитивті нота, яғни бұл бізге келеді. Ал Б-да бізде бірінші сөйлемде problems деп тұр. Проблема это бізде негативті нота, яғни жаман деген сөз. Ары қарай D made a cool discovery, бұл позитивті нота. Ары қарай with time Alex found a way to enjoy Minecraft and still do real world things. Enjoy позитивті, real world things, және де осы сөйлемнің осы параграфтың real life responsibilities бұл обобщенная информация, яғни толыққанды ақпарат беріледі. Осы кейстен кейін бізде Алекстің өмір туралы не түсінгені туралы ойы, түсінігі, болжамы дегендей, бұлардың барлығы ода позитивті нотада бітеді екенді. It was like having the best of both worlds, яғни бұл толыққанды ақпарат береді, қорытындылай біледі, қорытынды бізде, қорытындылап жатыр бізде. Ары қарай F-та бізде the same time it was hard бізде негативті нота to find right balance between Minecraft and the real world. Негативті нота hard, қиын деген мағынаны білдіреді. Сонымен енді қарап көрейік, енді қайсы келеді екен. Мына негативті ноталар бізге келмейді, мына біреуі conclusionға ұқсайды, ал екеуі бізде позитивті нота. Яғни А мен Д, А мен Д бізде позитивті нотаға келеді, енді қайсы толығырақ келеді. Minecraft, яғни бұл жерде Minecraft туралы неге оның күшті екенін түсіндіре білген, It was a way to have fun, to be creative. Яғни Minecraft'тың неге қызықты екені туралы ақпарат беріліп жатыр, яғни оны таныстырып жатыр, Ал мына жерде D вариантында when playing Minecraft деп тұр. Minecraft ойнап жатқанда, яғни бұл уже Minecraft'тың ішінде болып жатқанда, яғни бұл одан кейінгі әрекет. Сол үшін де бізде D келмейді, А келеді. Міне, бір А. Ары қарай бізде енді А-ның қандай ақпаратпен бітетіні туралы жер табу керек. Бұл жерде маңыздысы, сөйлемді қарап шақ, соңғы сөйлем. In this game, your imagination had no limits. Яғни сіздің воображениеңіз, сіздің қиялыңызда шек болмайды деп тұр. Сол үшін де бұл бізде позитивті нота. Көрдіңіз ғой, Сол үшін де бұл позитивті нота, а мына жерде бізде Майнкрафттың позитивті нотасыны жалғастырып кетеді D вариантында. Сол үшін де екінші жауап бізде D болады. Ары қарай жалғастырып кетсек, енді осы D вариантының қалай бітетін туралы ақпарат тауып алайық, Alex could play with friends on the internet and they could explore caves, build castles and have fun together.
Алекс өздерінің достарымен ойнай алды интернет бойынша, интернетте, және де олар не істей алды, үңгірлер зерттеген, клубтар салып, бірге көңіл көтере білген дейді. Бұл бізде позитивті нота. Жарайды, бірақ бізде мына жерде енді позитивті нота біткен жоқ, басқа жоқ қой, мынау біреуі бізде ол бізде conclusionға, қорытындыға больше ұқсайды, өйткені бізде both worlds деп тұр. И жақсы әлем, жаман әлем екеуін бірге алып тұр. Сонда қайсы қалды? Бізде негативті ноталар қалды, мына жақта problems деп тұр Б вариантында, Б параграфында, мына жерде де бізде hard проблема тұр, problem. Сонда қайсы келеді? F варианты келмейді, өткен at the same time деп тұр. At the same time ол бізде жалғастырып тұр. Жалғасы, Сол үшін де бізге қай вариант бізде проблеманы таныстырып тұр сол керек. Өткен проблемаға бірінші кіріспе керек қой. Таныстыру керек, Сонда Б вариантында бізде проблеманы таныстырып тұр, But as Alex played all day and night, some problems came in. The things Alex needed to do, real world started to get forgotten. Ода көптеген мәселелер пайда бола бастады, өмірі қала бастады деп тұр, Сонда Б варианты келеді. Одан кейін бізде оңай Б осы варианттың соңғы сөйлем қарайық. Even though Minecraft was super fun, it started to control everything. Контролировать. Яғни Майнкрафт қызық болғанымен ол барлығын контролировать ете бастаған деп тұр. Яғни бұл бізде де негативті нота проблема анық айтып тұр. Енді осы проблеманы жалғастырып бізде F-ті айтып тұр, Қандай проблема тағы да болды, ода. Сонымен міне соңғысы F-тан кейін бізде өйткені бізде екі әлемдің де тепе-теңдігін қалай тапқаны туралы ақпарат беріп тұр. Ендігі давайте перейдем на русский язык. Если объяснить на русском языке, то, если вы поняли то, что объясняли на казахском языке, то мы смотрели на настроение каждого параграфа. То есть бывает, что позитивная нота и негативная нота в параграфах, в информации, поэтому очень важно смотреть на слова. Какие они? Они положительные или отрицательные? Какие у него значения, То есть здесь мы смотрим, вот первое C, это понятно, то, что оно дано, у нас в example answer. Дальше мы идем уже другие ответы ищем. Здесь у нас первый параграф C, оно закончилось на позитивной ноте, то есть exciting adventures, это у нас, если на русском смотреть, то это захватывающее приключение, Здесь у нас идет перевод, я специально для вас сделала перевод, чтобы вам было понятно, если у вас сложности со словарным запасом, тогда у вас будет очень все быстро получаться. Вообще советую вам все новые слова выписать в тетради, потом учить, потом делать разные упражнения, потому что чем больше вы будете встречаться с одним и тем же словом, тем лучше будут сохраняться эти слова у вас в памяти. Тем больше это примерно 7-10 раз. Вы должны встречаться с этим словом, тогда вы обязательно запомните все эти слова. Так, позитивная нота, exciting adventures. Так, теперь надо искать, какие варианты у нас подходят на позитивную информацию, У нас вариант A, у нас позитивная нота, потому что special place, это у нас специальное место. И вот здесь у нас почему специальное, почему это позитивная нота, это у нас объясняется второе предложение, fun and creative, было очень весело и креативно. И теперь смотрим, почему A, почему не B, почему не D, почему не E, Это тоже надо понимать, потому что для этого нужно смотреть на первое предложение. Так, смотрим на B. Здесь у нас проблема. Проблема — это у нас негативная нота. Она в B, C уже у нас не подходит. Дальше D у нас cool discovery, это у нас позитивная нота, Дальше у нас идет E, это у нас тоже позитивная нота, но у нас во втором предложении говорится то, что it was like having the best of both worlds, то, что ему было, то, что он получал все самое лучшее из двух миров.
Это у нас больше подходит к заключению, conclusion, потому что он заключает идею, то, что он понял из своих ошибок, что есть и позитивная сторона Майнкрафта, и негативная сторона. И нужно уметь находить баланс между ними, поэтому это больше подходит к conclusion. Дальше F у нас идет проблема, потому что it was hard to find the balance, right balance between Minecraft and the real world, то есть, что ему было сложно найти баланс между Майнкрафтом и реальной жизнью. Так, поехали дальше. Это у нас проблема, негативная нота. Так, это у нас позитивная нота, нам нужны позитивные ноты, да? D у нас не подходит, потому что это у нас, когда он уже играет Майнкрафт. А в А у нас он дает вводную информацию про то, что такое Майнкрафт. Поэтому у нас A, он правильнее идет, потому что introduces the topic. So here we go again. So the first answer is A, the second answer is D. Why? Because with time Alex found a way to enjoy Minecraft, да? А нет, D. Вот. When playing Minecraft, Alex made a cool discovery. То, что вот тоже положительная информация, у него были классные открытия, да? Так, D поэтому подходит вот вторым, да, потому что оно тоже у нас позитивная информация. Остальные у нас все негативные. Так, поехали дальше. Теперь смотрим на конец D. Вот здесь тоже у нас говорится то, что он делал, почему это классно, потому что он там играл с друзьями, исследовал пещеры и тому подобное. У нас здесь идут экзамплы, да? Так, поехали дальше. Теперь у нас два параграфа негативных, который из них идет впервые. Био идет впервые, потому что здесь идет у нас вводная информация про проблемы, то, что здесь говорится, так как Алекс играл целыми днями, да, он весь информация он же играл все время в позитивных нотах, но у него из-за того, что он много играл, у него появились проблемы, поэтому B идет, потом после B у нас идет F, потому что здесь тоже идет проблема, да. Еще у нас B тоже заканчивается на проблему, вот, control everything. И вот этот конец B, оно связано с F. Так, поехали дальше. И потом у нас под конец идет E, да, потому что в E у нас идет conclusion, заключительная информация из двух параграфов, как я раньше говорила. Так, здесь у нас переводы, посмотрите потом, будет полезно. Вообще советую все слова, все новые слова выписать, выучить и вообще пересказать вот этот Майнкрафт своему другу, учителю. Тогда у вас вот эти все слова, информация останется в памяти, и у вас сам английский язык будет становиться все лучше и лучше с каждым разом, с каждым пересказом. Так, let's go on. So here we go again. We have task 2, use of English. Here we will discover, we will find out the right vocabulary and the right grammar. Так, so the text is about grasshopper and the ant. Ары қарай кете берсек, бізде бұл жерде текст болады, use of English, яғни біз бұл жерде грамматика және де сөздік қорға көңіл бөлеміз. Бұл өте маңызды. Ары қарай өте кетсек, бізде бірінші нөлінші жауап беріліп тұрған look tired. Неге look tired? Өйткені біз де мынаяқта әртүрлі варианттар берілген, неге именно look tired екенін түсіне білу керек, иә? Ол үшін біз етістіктің соңына қараймыз, яғни жалғауға қараймыз. Бұл бізде past simple'да берілген, сол үшін де неге past simple? Өйткені оған дейінгі сөйлемде so past simple'да тұр, иә, бізде болым етістік, неправильный глагол. Және де spent, ол да бізде past simple'да тұр, болымсыз етістік. Мына бізде болымды етістік. Енді ары қарай look tired бізде адамның чувствосы болғанда, сезімі болғанда бізде идемен айтылады. Например, I'm exhausted, я мен қатты шаршадым, I'm excited, мен көңіл күйім толқып тұрмын дегендей. Ары қарай
сол үшін мынау келеді. Looking tired бізде болмайды, өйткені бұл continuous. Look at tiring ол да болмайды, ing деген болмайды. Ары қарай кетейік. When you да. Бұл жерде direct speech. Direct speech'та бізде ішінде былай айтылғанда бір какой-то моментте, бір уақытта айтып тұр, нақты уақытта айтып тұр. Сол ішінде бұны біз деген мына жерде past simple болса, мынаның ішіндегі уақытты біз simpleға ауыстырамыз, өйткені оны бұл бізде simple емес presentке ауыстырамыз, өйткені бұл бізде бір нақты уақытта істелінген іс-әрекет болып келеді. Яғни ол why are you working on a such lovely day деп тұр, бұл осындай күшті күні сен неге жұмыс істеп жатсың деп бұл бір нақты уақытта сұрап тұр. Сол ішінде бұл бізде нақты уақыт дегеніміз ол бізде әр қашанда continuous. Present continuous. Time бұл өте маңызды continuous'та. Ал does work, do work бізде келмейді, өйткені олар бізде present simple, яғни every time action немесе факт. Ал бізде every time action факт емес. Ары қарай өте кетейік. Жетінші сұрақ. Жетінші сұрақта бізде көрдіңіз ғой, бүткі сөйлемдер оқып керек жоқ. Ол үшін сіз осы сөйлемнің өзін оқу керексіз. The grasshopper sang бір сөз тұр, song деп тұр. Song бізде noun, зат есім жекеше түрде тұр, Song, өлең. Енді ары қарай көрейік. Жетінші вариантта another, other, others. Бізде неге another? Өткен another'дан кейін біз song'ды, noun'ды жекеше түрде singular формда қолданамыз. Ал other деген сөзден кейін бізде noun plural формда тұрады. Яғни songs деген түрде тұру керек. Сол үшін де бізде other келмейді. Өткен зат есім көпше түрде тұру керек. Ал others бізде өзі зат есімге айналып кетеді. Мына жерде олар сын есім түрінде тұрса, қандай өлеңді, мына жерде others басқаларын деп тұр, зат есімге айналып кетеді. В общем, noun кетеді бұл. Солай. Енді ары қарай өтіп кетейік. 8. When winter came, there was. 8. Snow on the ground. Бұл жерде snow'дың алдында мынандай сын есімдер тұр. Қай сын есім келеді екен? Қай сын есім келеді екен? Бұл жерде snow бізде саналмайтын зат есім. Саналмайтын зат есім, яғни water сияқты, milk сияқты. Сол үшінде бізде much келеді, немесе a lot of келеді. A lot of бізде екеуінде қолдана береді, саналатын, саналмайтынға да. Бірақ a lot of бізде бұл жерде көбірек келеді, өйткені зат өте көп. Сол үшін бізде a lot of келеді. Ал much бізде much money орташа деңгейде қолданылады. Ал few бізде аз, Сол үшін мағынасы бойынша келмейді. Ары қарай өтіп кетсек. 9. We worked all summer. Сосын 9. Collect, немесе collecting, немесе collection. Collection мектеп дұрыс емес. Дұрыс көреді онда. Collecting. Мына жерде бізде қайсы болады? Collect болмайды, collecting болады. Неге? Өйткені мына жерде бізде we бастауыш, work бізде баяндауыш, all summer қашан бізде пысықтауыш. Олар қарай бізде қалай, мына жерде бізде қосымша етістік болып келеді, дополнительный глагол. Бұл бізде қосымша етістік ағылшын тілінде герундий немесе инфинитив ретінде келу керек. Герундий дегеніміз V ing, етістікке ing жалғанамыз. Ал to V дегеніміз бізде to потом қосылады, например, collect болады.
немесе былай. Бізде to collect деген жоқ, сол үшін мынау келмейді, мына collecting келеді. Ары қарай кетейік. 10-шы сұрақта алына келейік. Well, if you sing and dance all summer and don't work, said the ant, then you starve in the winter. Сонымен сен ашуға керексің деп тұр. Өткен сен жұмыс жасаған жоқсың ғой жаз бойы. Сонда мына жерде қайсы келеді? Must, should, немесе can. Бізде дұрыс ответ must, должен, иә, сен міндеттісің. Неге міндеттісің, неге қалған варианттар келмейді? Should бізде тоже міндетті деп аударылады, бірақ оның мағынасы кішкене басқаша. Бұл жерде recommendation, prescriptionға ұқсайды мағынасы, когда ты больше совет даешь. Ал can это в основном можешь, істей алу. Яғни сен ұшу аласың, жүзе аласың, you can swim дегенде, иә. Бұл жерде ол саған міндетті түрде ашығу керексің, өйткені сен жұмыс істеген жоқсың деп айтып тұр. Ал сен ашыға аласың деп оған совет беріп тұрмайды ғой. Сонымен бізде must дұрыс ответ болып келеді. Use of English, грамматика и лексика. У нас нулевой вопрос done, как example answer. So, she looked tired and hot. В этом месте почему у нас look tired, почему не другие варианты, такие как looking tired, look tiring, looking tired and looked tired. У нас look at это у нас past simple, прошедшее время. Так, давайте другим цветом сделаем. Look at это у нас past simple. Почему у нас past simple? Потому что у нас предложение до тоже стоит past simple. Все действие у нас происходило в прошлом. So это у нас неправильный глагол irregular verb, вторая форма, да? Либо ed нам нужен, да? И spent это у нас тоже вторая форма, неправильный глагол. Spent. So over here, look tired. Почему именно теперь tired? Tired это у нас чувство человека, когда человек что-то чувствует, да, в основном говорится глагол в ed форме используется. Это типа как в экзамплах I am excited. Я воодушевлена, да. Это у нас состояние человека. Здесь look tired тоже состояние человека, поэтому у нас ed. А tiring такого не бывает, просто состояние человека. Looking tired, вот ing неправильный, да, поэтому be неправильный. И look tired, у нас вот один вариант остается. Поехали дальше. В шестом вопросе why you. Здесь у нас варианты разные есть. По multiple choice у нас есть present simple и present continuous и present simple. Так, теперь посмотрим на само предложение. Здесь у нас в скобках написано, да, в скобках это у нас прямая речь, direct speech. Оно в основном используется у нас в present, да, direct speech. А когда уже indirect, то у нас с present simple, там, например, меняется на past simple, да. Здесь у нас asked the grasshopper. Значит, вот эта прямая речь, оно происходило в какой-то момент. Например, why are you working on such a lovely day? Да, он в какой-то момент спросил, почему ты работаешь в такой прекрасный день, почему ты не отдыхаешь, да? Она же сама танцует, поет, ничего не делает, и она удивлена, почему другие работают, и спрашивает в какой-то момент об этом. И вот здесь у нас, когда какой-то момент, да, здесь у нас вот этот момент, это у нас в основном всегда идет present continuous. Present continuous для него очень важно, особенно для continuous, time, да. Поэтому why are you working? Так, дальше. И вот в ответе у нас есть подсказка I'm collecting. Это тоже подсказка, здесь ответ тоже в present continuous. А в английском языке в основном для начальных уровней всегда, когда какой вопрос задают, такой ответ идет. Времена в основном идут одинаковые. Так, поехали дальше. В седьмом вопросе. The grasshopper sang song and carried on dancing. Светлячок, она спела другие песни, да, другую песню и поехала дальше, да, танцевать. Продолжала танцевать. Здесь у нас song. Song это оно у нас стоит в единственной форме,
Вот, единственная форма, существительное в единственной форме. Теперь нам нужно здесь прилагательное, да? Какую песню? Другую песню, да? Здесь у нас все варианты в седьмом, все переводятся как другой. Но не все варианты подходят. Почему? Потому что another у нас правильный ответ, потому что another это у нас прилагательное, и после another в основном у нас идет существительное в единственной форме. А когда у нас other, это у нас прилагательное, а после него у нас всегда в основном существительное идет в множественном числе, например, songs, да? Это мы только что разбор делали на казахском, я теперь на русском все в общем еще раз прохожу. Ой. Так, поехали дальше. Почему теперь не others? Others это у нас полностью как noun идет, как существительное, как другие, да? Например, The Grasshopper sang others, тогда song не нужен, потому что others это в общем уже как существительное идет в множественном числе. Поэтому others не подходит, another подходит, а other не подходит. Вот правильный ответ another. Тогда поехали дальше. When winter came, there was snow on the ground. Snow это у нас нечисляемое существительное. Здесь у нас важно знать исчисляемые, нечисляемые, да, формы. И какие у нас прилагательные с ними используются, да, в множественном числе, когда еще говорится как про маленькое количество вещей. Так, здесь у нас идет a few, a lot of and much. Здесь у нас почему правильный ответ будет a lot of. A lot of у нас используется в утвердительных предложениях в основном, а much, его можно использовать и в отрицательных. A lot of и much, они оба переводятся как много, да, но разница в том, что a lot of, оно используется, когда очень много. Have a lot of money. А few это у нас мало, да, поэтому не подходит. Так, поехали дальше. 9 вопрос. We worked all summer. Здесь у нас варианты collect, collected, collecting. Здесь из-за того, что у нас we это у нас подлежащее, worked это у нас глагол, потом у нас идет обстоятельство all summer, когда. Здесь у нас уже идет дополнительное действие. Как, да, там, собирая еду. Здесь, когда у нас дополнительное действие, оно у нас идет либо в форме герундия, вот, во-первых, да, во-вторых, либо в форме инфинитива. Если у нас здесь вот, если перед collect стоял бы to, то вот вариант А правильный был бы, но здесь он неправильный. Поехали дальше. Collected он неправильный, потому что здесь это вторая форма, да, а здесь он нам не нужен, потому что у нас уже глагол сам есть, вот основной глагол, спряжение дела стоит в past simple, да. Так, а дальше у нас вот collecting, вот правильный вариант, как собирая, да, нашу еду. Правильный вариант в форме герундии стоит. Там нужно ставить либо герундий, либо инфинитив. Но все зависит еще от глаголов, которые стоят до, да. Но вы это будете проходить еще дальше в английском языке. Так, поехали дальше. 10 вопрос. Well, if you sing and dance all summer and don't work, said the ant, then you... Там у нас есть варианты вот must, should, can, да? Так, который вариант у нас лучше всего подходит? У нас must это должен, когда вот 100% это не должен, например, курить, да? Should это больше как рекомендации, советы, да? А can это мочь, могу, ты можешь это делать, либо не делать, да? Здесь у нас вот should и must, они оба подходят, но must это больше, когда вот ты не должен этого делать, это не совет, это order. Вот. Поэтому у нас больше подходит must. А should это рекомендация. Он здесь рекомендации же не будет давать. Я порекомендую тебе голодать зимой, да? Здесь он говорит, ты должен голодать зимой, потому что ты ничего не делал. Вот. Поэтому always prepare for difficult times in the future. So you should study hard now, so in order to have their fruit in the future. So let's go on. So
the third task we had the writing, and the writing you should write a letter to your friend. В третьей части вы должны были написать письмо своему другу. Есть вот критерии оценивания, 20 баллов, да? Из них 14 баллов это коммуникативная часть. Это означает, что насколько вы ответили на все вопросы, да? Здесь вот приветствие друга, яғни досыңызды қошеметтеу, отвечать на правильный, на поставленный вопрос. Там у нас 3 вопроса, вы должны ответить на все 3 вопроса. Бізде бұл жерде 3 сұрақ болды, 3 сұрақтың барлығына да жауап беру керек. Ары қарай бізде сөйлемнің басымен, хаттың бастамасы мен соңғы жағы дұрыс болу керек. То есть начало и конец письма должны быть правильными, да, по правилам неформального письма. Также у нас очень важно, чтобы лексика была, да, правильная, про дом, да, соответствующие слова. Дальше грамматика, чтобы у вас там все было в present simple, потому что это в основном факты. Дальше, или можно past simple, да, зависит от ситуации. И орфография, это чтобы у вас слова были правильно написаны, да, и еще вот пунктуация, тоже очень важно. Здесь наказка, здесь у нас, если у вас там 10 баллов дают, если вы наполовину сделали, да, 0 баллов, когда вы ничего не сделали, там только 35 слов написали или меньше, или вообще не ответили на вопрос, там что-то другое написали, да. Так, so here we have a task. You have received an email from your English-speaking pen friend, David. Write him a letter and answer his 3 questions. 3 questions. Write 5 full sentences. You get 4 points for each correct written sentence. Так, в этом у нас структуре в основном должно быть минимум 5 предложений, но больше лучше. 6, 7 тоже хорошо, 8 тоже хорошо. Зависит, конечно, от количества предложений, насколько она большая, маленькая. Если маленькая, то нужно там 2 написать. Если большая, то одного хватает. Типа такого. Вот 4 points, оно дается, насколько у вас предложение хорошее, насколько вы ответили на все вопросы, насколько вы структурно ответили. От этого зависит 4 points. Так, это у нас вот вступление тоже очень важно. Вы должны тоже также написать. Вот эта часть тоже приветствие друга очень важна. И также, как вы заканчивали письмо, это тоже очень важно. А здесь у нас вы насколько ответили на вопросы, да? Здесь он говорит про свой дом, потом спрашивает, типа, где ты живешь и тому подобное. Как выглядит твой дом и тому подобное. Здесь я написала свой примерный ответ. Вот sample answer, да? У нас вот идет начальная часть, да, вводная часть, кому, что, да, какая тема, my new house, потом в конце идет вот заключение, best wishes Александра, тоже очень важно, потом уже идет ответ на все 3 вопроса, плюс дополнительная информация. Так, здесь у нас сперва идет, ввиду того, что он дал вот такую большую информацию, он говорит сперва приветствие, да, и комментирует его дом. Например, вот Dear David, Alexandra, I'm very happy to hear about your new apartment with 7 rooms. Вот комментирует, да, то, что она очень счастлива услышать про его квартиру с 7 комнатами. It sounds very cool, это слышится очень классно, круто. Your living room with a big balcony looks nice. Типа, то, что его зал с большим балконом считается такой милый, да, красивый. Потом он отвечает уже на вопросы. Например, у нас вопросы были, да? What kind of place do you live in now? В каком месте ты сейчас живешь? Он отвечает, My house is also nice. We have a cozy home with 5 rooms. И здесь именно what kind of place, да? Именно, значит, он должен сказать, где он живет, в квартире, в доме, да? В каком доме, потом, где этот дом находится. It is in the center of the busy town. Это очень важно, потому что здесь он тоже говорит, где его дом, квартира находится, да. Вот, new apartment, он говорит, вот, it is in pretty suburb about 10 kilometers from the center of town, да, что он находится за городом, в 10 километрах от центра города, да. Здесь он примерно такой же информация. Потом вопрос. What do you like about your house or flat? Что тебе нравится, да, в своем доме? Он говорит то, что ему нравится, то, что оно очень cozy, да, и приятное, красивое, да. И также он говорит
то, что оно очень милое, да. Дальше он говорит то, что его любимая комната — это у нас bedroom, да, уже отвечает на следующий вопрос, do you have your own room, и что он там делает. Вот, what do you like to do, да, what do you like about, то, что он там может в своей комнате. I like reading books and drawing pictures there. It's my quiet place. Вот, он говорит то, что это его тихое место, то, что он может читать книги и рисовать картинки. I hope to visit your new house and see it, be safe and say hi to your family, да? Это у нас конец. Это уже очень важно. Так, спасибо вам большое за внимание. Теперь будет разбор по математике, 5 класс, внутришкольный этап, Олимпиада жас эрудит. Спасибо вам всем за внимание. Барлықтарыңызға сәлем, мен есімім Камал Данияр. Осы жас эрудит олимпиадасының есептерінің құрушысымын. Бүгін сіздермен 5-ші сынып мектепшілік кезеңді талдайтын боламын. Здравствуйте, ребята, меня зовут Камал Данияр, являюсь составителем задач Олимпиады жас эрудит. Сегодня будем разбирать 5 класс внутришкольного этапа Олимпиады жас эрудит. Бірінші біз әр есепті қазақша түсіндіретін болам, одан кейін орысшасын. Я сначала объясню задачу на казахском, а потом перейдем сразу же на русский. Каждую задачу на казахском, потом будем чередовать русский с казахским. Бірінші есеп бізде Данияр Сержанға қарағанда 2 кітапқа кем. Егер Сержанда 3 бұрыш кітап бар болса, Даниярда неше кітап болғаны. Енді біз 5-ші сыныпта белгісіз нәрселерді үйрене бастадық. Белгісіз нәрсені біз кез келген нәрсемен белгілей аламыз. Яғни ол әріптер болуы мүмкін, x, y, z, немесе a, b, c деген секілді. Одан бөлек бізде 3 бұрышта болуы мүмкін. Егер де 3 бұрыш бізде Сержан болса, Даниярда 2 кітапқа кем, демек 2-ні азайту керекпін. Жауабы Б. Первая задача — это самая легкая задача. Здесь нужно просто знать, что такое неизвестное число. Мы знаем то, что неизвестное число мы можем выразить буквами, как x, y, z, можно a, b, c, без разницы. Но мы можем еще и другими, например, треугольник, четырехугольник, без разницы. Главное то, что мы выразили неизвестное число. В этом случае у нас треугольник. Треугольник — это у нас количество книг у Сержана. Получается, у Данияра на 2 книги меньше, значит, от Сержана нужно отнять 2 книги, и мы получим ответ Б. Екінші есеп. Бізде кесте белгілі бір ережемен толтырған, сол ережені тауып, бос орынды толтырыңыз. Яғни, бос орынды табу керекпіз. Енді бізде қандай ережелер болуы мүмкін? Бізде көбейту болуы мүмкін, қосу болуы мүмкін белгілі бір санға. Сондықтан біз жалпы сандарға қарау керекпіз. Мысалы, біз сандарға қарайтын болсақ, мұнда 3 есе үлкен, 2,5 есе үлкен, шамамен барлық сандар 2 есе үлкейіп тұр. Демек, 2-ге көбейтіп, тағы да бір амал жасасақ, біз заңдылықты табуымыз мүмкін. Шынымен де, егерде 1-ді 2-ге көбейтіп, 1-ді қоссам 3 шығады. 2-ні 2-ге көбейтіп, 1-ді қоссам менде 5 шығады. 3-ті 2-ге көбейтіп, 1-ді қоссам менде 7 шығады. 5-ті 2-ге көбейтіп, 1-ді қоссам менде 11 шығады. Демек, менде заңдылық қандай? 2-ге көбейтіп санды және 1-ге қосу керек. Демек, мен белгісіз санды табу үшін 10-ды 2-ге көбейтіп 1-ді қоссам, сонда менде жауабы С шығады. Так, во второй задаче у нас дана таблица. Она заполнена по какой-то закономерности. Нам нужно найти закономерность и дальше найти вот неизвестное число. Какие закономерности у нас есть? Мы можем умножить на какое-то число, прибавить или возвести в какую-то степень и так далее, да? Для этого нам нужно посмотреть на общую картину. Если в этом случае у нас можно рассмотреть то, что каждое число примерно в 2 раза больше, чем наше число. Получается, здесь в 3 раза больше, здесь 2,5, здесь почти уже 2, здесь тоже почти 2 и здесь почти 2. Получается, закономерность — это можно сказать то, что мы должны умножить на что-то и что-то другое, да? Получается, если 1 умножаем на 2, не хватает единицы, чтобы было тройки. 2 умножаем на 2, не хватает единицы, чтобы было 5.
Получается, мы здесь уже поняли то, что закономерность это нам нужно умножить число на 2 и прибавить единицу. Получается, 10 умножаем на 2 плюс 1, получаем ответ С. Үшінші есепте бізде тепе теңдікте тұр, яғни сурет берілген, сурет бойынша біз ақпаратты алу керекпіз. Тепе теңдікте тұр, қазір бұндай таразылар весы дейді ғой орысша, сондайлар қазір қолданылмайды, бірақ кезінде адамдар қолданған. Демек, мынау заттың салмағы мен екінші заттың салмағы бірдей деген сөз. Демек, бізде ай ол неге тең? 4 бұрышқа 3 бұрышты қосқанмен бірдей. Бірақ байқасаңыздар, бізде сұрақ қандай, осы ақпарат бойынша төмендегі теңдіктің қайсысы дұрыс дейді. Дәл біз жазған теңдік мұнда жоқ, бірақ біз түсінеміз, дұрысы А болады, өйткені бізде ең үлкен мұнда ай, айдан мысалға 4 бұрышты азайтқан кезде, мына 4 бұрышты солға жіберіп, бізде 3 бұрыш шығады. Сонда демек жауабы А. Теперь пришли к третьей задаче. У нас здесь есть картинка. По картинке нам нужно узнать верное утверждение. Да? Это у нас весы. Когда-то люди пользовались этими весами. Получается, вес первого и второго, они равняются. Да? Получается, Луна это четырехугольник плюс треугольник. Но здесь у нас нету такого уравнения или равенства. Но нам нужно найти что? Примерно такую же, да? Но здесь легко понять то, что треугольник, не треугольник, извиняюсь, Луна это самый наибольший вес имеет именно Луна. Получается, Луна минус четырехугольник у нас будет треугольник, потому что вот этот четырехугольник можно отнять от большего числа, неизвестного, да, пока что. И у нас получится второе слагаемое. Получается ответ А. Төртінші есеп бізде жастарға арналған есеп. Жастарға арналған есеп, оны шығару менің ойымша оңай болады. 3 адам бар, Алихан, Серік, Болаттың жастарының қосындысы 49-ға тең дейді. 10 жылдан кейін олардың жастарының қосындысы нешеге тең? Көп оқушы қателеседі, 49-ға 10-ды қоса салып 59-ды белгілейді. Әрине бұл дұрыс емес. Неге? Өйткені бізде әр Алиханның жасына 10 қосылады, Серіктің жасына 10 қосылады, және Болаттың жасына 10 қосылады. Әр адамның жасына 10 қосылғандықтан жалпы бізде олардың қосындысына 30 қосылады. Сонда бізде жауабы А емес, С болады. Четвертая задача это у нас про возраст. Думаю, что это легкая задача. Давайте разберем. Сумма возрастов Алихана, Серика и Болата равно 49. Чему будет равняться сумма их возрастов через 10 лет? Типичная ошибка учеников это сразу прибавить к 49 10, потому что через 10 лет, да, как бы, и они отмечают 49. Это неправильно. Почему? Потому что 10 лет прибавляется к каждому человеку, потому что каждый человек, возраст каждого человека меняется. Получается, Алихан плюс 10, Серик плюс 10 и Болат тоже плюс 10. Значит, в совокупности у нас сумма их возрастов меняется на 30, а не на 10. Получается, ответ не 59, а будет 79, да? Бесінші есепке келетін болсақ, бесінші есеп бізде пайызға байланысты есеп. Пайызды мектепте өткен боларсыздар. Бізде 1% ол бір заттың 100-ден 1 бөлігіне тең, иә? Демек, 50% дегеніміз ол 100-ден 50 немесе заттың жартысы. Демек, Эльвира, бізде 50% жеңілдік жазуын көрген кезде, жеңілдік деген сөз алдыңғы бағадан сол 50%-ын алып тастаймыз. Демек, жартысын алып тастаймыз. Сонда жаңа баға бізде ескі бағаның жартысына тең болады. Пятая задача у нас на проценты. Я думаю, что вы знаете эту тему. 1% это у нас 1/100 доля чего-то. Значит, 50% это будет 50 сотых. Или можно сказать 1/2. 1/2 это что? Это ровно половина. Получается, если у нас скидка на ровно половину, это означает то, что старая цена теряет
половину своей цены. Значит, новая цена составляет 1/2 часть старой цены. Ответ А. Алтыншы есеп. Бізде теңдеу. Теңдеудің заңдылықтарын қолданып бұл есепті шығарып көрейік. 22x азайтылған 2023 ол 2005x. Бізде мұнда x белгісіз мүшелер. Демек, оларды біз бірге жинау керек. Сонда біз 2005x'ті солға жіберейік та, ал санды керісінше оңға жіберейік. Сонда бізде не болды? 2022x азайтылған 2005x тең 2023. Байқасаңыздар, бізде сандардың орнын ауыстырған кезде олардың таңбасы ауысады. Өйткені жаңағы таразы секілді, мына таразыдан мына жаққа ауыстыратын болсам, менде оның таңбасы ауысады. 2005x минус болып барады, ал азайтылған 2023 мына жаққа керісінше оң сан болып барады екен. Сонда бізде не шығады? 2022x 2005x, 2022 алма азайтылған 2005 алма не болады? 17 алма болады. Енді бізде сан мен әріптің арасында ештеңе жоқ деген сөз, оның арасында көбейту. Демек, x табу үшін 17-ні де солға жіберу керекпін. Қалай кетеді? Әрине бөлу болып кетеді. Өйткені көбейту кері амалы бөлу. Ой, мына жаққа 17 болу керек. Сонда бізде x 119-ға тең екен. Алтыншы есептен бастап бізде сәл қиындайды есептер, және де әр есепке 3 пайдан беріледі. Шестая задача у нас задача нужно решить уравнение. Давайте применим все, что мы знаем про уравнение, чтобы решить эту задачу. Получается, x это у нас неизвестное число, между ними умножение. Чтобы найти x, нам нужно их объединить. Чтобы объединить, значит, нужно 2005x отправить налево, а минус 2023, наоборот, нужно отправить направо, да? На правую часть уравнения. А когда мы меняем сторону уравнения, что меняется? Конечно же, знак меняется на противоположный. Получается 2022x минус 2005x, потому что здесь было плюс, а сюда перейдет как минус. А 2023, наоборот, идет туда как положительное число, да? Или, можно сказать, плюс 2023. Получаем то, что как будто x это, допустим, яблоко, 2022 яблок минус 2005 яблок, у нас останется 17 яблок, это у нас 2023, x, получается между ними умножение. Если между числом и буквой у нас ничего нет, это означает, что между ними умножение. Значит, 17 отправляем туда как деление. Почему? Потому что знак числа меняется, когда мы на противоположную, когда мы отправляем или меняем сторону. У нас получится x 119. Значит, ответ да. Жетінші есепке келетін болсақ, жетінші есеп бізде дәрежеге байланысты. Дәреже дегеніміз ол жай ғана көбейту. Мысалға 2-ның 5 дәрежесі деген сөз, мынау астында жазылып тұрған санды өз-өзіне 5 рет көбейтем. Демек, менде не болады? Мына жер 4 болады, мына жақта 8, 4-2 көбейтсем, 8-2 көбейтсем 16, 16-2 көбейтсем, сонда менде жауабы 32 шығады екен. Көп оқушы шатасады, 2-ның 5 дәрежесі 2 көбейтілген 5 дейді, ол дұрыс емес. Өйткені дәреже мен көбейту бірдей нәрсе болып болатын болса, неге бізге дәреже керек? Дәрежені онда ойлап табудың да қажеті болмайтын еді. Дәреже бізде өмірді оңайлату үшін керек. Енді келесі 5-ның кубы демек, ол 5 көбейтілген 5 көбейтілген 5. Сонда бізде 5 көбейтілген 5, мына жерім 25, 25-ті 5-ке көбейтсем, менде 125 шығады. Сонда 32-ке 125-ті қосқан кезде менде жауабым С 157 шығады. Седьмая задача на тему степени. Я знаю то, что, я думаю, что вы уже прошли эту тему, но давайте чуть-чуть повторим. Степень это просто умножение, да? 2 в степени 5 это означает то, что число, которое стоит на основании, нужно умножить на себя
вот столько-то раз. Ну, в этом случае 5 раз. Что у нас получится? 2 умножаем на 2, умножаем на 2. 5 раз умножаем. Это степень. Можно сказать, это показатель показывает, сколько раз нам нужно умножить это число. Получается здесь 4, 8, 16, значит ответ 32. Второе. У нас 5 в кубе. Но многие ошибаются, многие ученики почему-то ошибаются. Они 5 просто умножают на 3 и получают 15. Но это неправильно. Почему? Потому что если степень и умножение это одно и то же, но зачем мы придумали, или люди придумали степень, да? Из-за этого мы не путаем. Что делаем? Мы основание 5 в кубе, ну, основание это у нас пятерка, умножаем на себя 3 раза и получаем 125. Получается 125 плюс 32 это 157. Сегізінші есеп. 4 таңбалы ең үлкен саннан 3 таңбалы ең кіші санды азайтқанда неше шығады? Енді таңба дегеніміз ол цифр, 4 цифрдан тұрады, демек 4 осылай 4 бұрышты белгілеп қойсам болады. Ең үлкен сан. Ең үлкен сан деген сөз, әр қорапшаға мен ең үлкен цифрды қойып шығу керек. Демек 9, 9, 9, 9. Ең үлкен 4 таңбалы сан ол 9999. Одан нені азайту керекпін? 3 таңбалы ең кіші сан. Демек, менде 3 таңбалы сан бар, 3 қорапшаны жазып қойайын. Мына жаққа ең кішісі қандай сан? Қандай цифр? Көбісі ойлауы мүмкін. Ну, цифр дегеніміз не? Цифр дегеніміз 0, 1, 2, 3 кете береді 9-ға дейін. 0-ды қоя алам ба? Жоқ, қоя алмаймын, өйткені 0-ды қойсам, ол менде 3 таңбалы сан болмай қалады. Демек, ең кішісі ол жерде 0, 1, одан кейін 0, 0. Демек, ең кіші 3 таңбалы сан ол бізде 100. Демек, оларды азайтқан кезде менде жауабы не болады? 9899. Демек, жауабымыз С. Теперь перешли к 8-й задаче. Здесь у нас нужно найти разность. Разность это что? Нужно отнять от наибольшего четырехзначного числа наименьшее трехзначное число. Теперь четырехзначное число, что это означает? Это у нас число, которое состоит из 4 цифр, да? Ну, цифры это у нас, допустим, ячейки. Теперь нам нужно найти наибольшее, да? Получается, нам нужно поставить здесь цифры наибольшие. Цифры это что? Цифры это у нас 0, 1, 2, 3 и так далее до 9. Наибольшее из них это 9. Значит, наибольшее четырехзначное число это 9999. А наименьшее трехзначное число получается, наименьшее здесь будет, многие подумают 0, но это неправильно, потому что так как это трехзначное число, нам нужно как минимум там единицу поставить, потому что если 0 поставим, это уже не трехзначное число. Получается, а дальше можно нули. Получается, наименьшее трехзначное число, это, ну, трехзначное число начинается со 100. 3 цифры, да? 99, а потом уже трехзначное число. Получается, здесь у нас ответ с 9899, потому что нам нужно было найти их разность. Или просто отнять. Енді 9-шы есепке келдік. 9-шы есепте бізде логикалық есеп болып саналады. Бұл жерде көп тұжырымдармен жұмыс жасау керек болады. Алдияр 1000-нан көп кітап оқыған дейді. Алдияр 1000-нан аз кітап оқыған дейді. Алдияр ең болмағанда бір кітап оқыған. Осындай 3 сөйлем берілген. Осы тұжырымдардың тек біреуі ғана дұрыс. Сонда Алдияр неше кітап оқыған? Енді бұл жерде не істейміз? Осы жалпы тұжырымдарда бізде 2 вариант бар. Дұрыс немесе дұрыс емес, Ол үшін не істейміз? Егерде бірінші Алдияр 1000-нан көп кітап оқығанын дұрыс болсын деп көреміз, дұрыс болсын. Егерде Алдияр 1000-нан көп кітап оқыса, Алдияр 1000-нан аз кітап оқыған деген бізде қате болады, Өйткені екеуі бір уақытта дұрыс бола алмайды. Егерде ол 1000-нан көп кітап оқыса, 1000-нан аз кітап оқи алмайды. Мына жерде ең болмағанда бір кітап оқыған дейді. Бұлда бізде не болады? Дұрыс емес. Дұрыс болады, кешірім сұраймын. Өйткені 1000-нан кітап оқыса, демек ол кемінде ең болмағанда бір кітап оқыды. Өйткені ол 1000-нан көп кітап оқыды. Бұл жағдайда бізде демек дұрыс емес, Өйткені тек біреуі ғана дұрыс болу керек. Сонда бұл нені білдіреді? Алдияр 1000-нан көп кітап оқымаған. Демек, мына жеріміз қате болу керек. Алдияр 1000-нан көп кітап
көп кітап оқымаған болса, Алдияр мыңнан аз кітап оқыған, иә, ол міндетті түрде мыңнан аз кітап оқыған. Демек бұл дұрыс. Ал Алдияр ең болмағанда бір кітап оқыған болса, оны дұрыс деп алатын болсақ, бізде екі дұрыс болып кетеді. Демек бұл да қате болу керек. Демек Алдияр мыңнан аз кітап оқыды және де ең болмағанда бір кітап оқыды дегеніміз де қате. Демек Алдияр неше кітап оқыды? 0. 0 мыңнан аз. Демек Алдияр әлі кітап оқымаған. Өте нашар оқушы. Түсінікті деп ойлаймын. 9-я задача, это у нас логическая задача. У нас есть утверждение, и нужно поработать с этим утверждением. Вот смотрите, у нас есть Алдияр, прочитал более 1000 книг, Алдияр прочитал менее 1000 книг, и Алдияр прочитал хотя бы одну книгу. Это у нас 3 предложения. Если только ровно одно из них верное, сколько книг прочитал Алдияр? Что мы делаем? Просто составляем таблицу. Да? Допустим, первое предложение, просто берем первое предложение, допустим, правильное, да? Или верное, без разницы. Если первое предложение правильное, верное, что мы узнаем? Мы знаем то, что Алдияр прочитал более 1000 книг. Значит, второе предложение, где говорится то, что Алдияр прочитал менее 1000 книг, это неправильно. А третье предложение, то, что говорится, Алдияр прочитал хотя бы одну книгу, что тоже правильно. Потому что если человек прочитал больше 1000 книг, значит, он прочитал хотя бы одну книгу. Теперь здесь у нас сколько правильных или верных утверждений? 2, да? Это уже неправильно, потому что должно быть ровно 1. Что это нам говорит? То, что первое предложение точно неправильное. Если первое предложение неправильно, значит второе предложение правильно, потому что если человек прочитал меньше 1000 книг, это означает то, что не больше 1000 книг, значит он прочитал менее 1000 книг. Значит, здесь у нас получится то, что если Алдияр прочитал хотя бы одну книгу, значит Алдияр здесь тоже будет правильно, да? Значит, это уже 2 правильных, это тоже неправильно, значит, потому что мы знаем то, что только одно утверждение верное, значит, здесь неправильно. Значит, Алдияр прочитал менее 1000 книг и не читал даже одну книгу, значит, он прочитал 0 книг. Идем дальше. 10 есепке келдік. 10 есепте бізде не еді? Келесі суретте неше тіктөртбұрыш бар? Тіктөртбұрыш бар. Тіктөртбұрыш дегеніміз не? Тіктөртбұрыш дегеніміз, бәріміз білеміз, ол бізде тік және 4 қабырғадан тұрады, иә? Демек, оның ішіне шаршы да кіреді. Енді бұл есептерді қалай тез шығаруға болады? Ең кішкентай тіктөртбұрыштарды санап шығайық. Ол бізде бір клеткадан тұрады, иә? Бір клетка. Бізде бір клеткалық неше тіктөртбұрыш бар? 6 бар. Оны жазып қойдым. Одан кейін не істеймін? Одан кейін аламда енді 2 клеткалық. Олар біреу, екеу, үшеу, иә? Тура солай. Келесі бағытта жасайтын болсам, біреу, екеу, үшеу. Демек, 2 клеткалық бар. Енді 3 клеткалықтар санап көрейік. 3 клеткалық бізде көп емес, симайды өткені. 3 клеткалық бізде біреу, екеу, иә? Біреу, екеу, және де ең соңғысы 4 клеткалық, ол бізде біреу ғана сияқты. Сонда бізде жауабы неге тең? 12, 14, жауабымыз 15. 10-я задача, это последняя задача 2-го уровня, дальше будут задачи чуть-чуть сложнее. Здесь нам нужно найти количество прямоугольников. Прямоугольник это что? Это у нас фигура, которая состоит из 4 сторон, и везде у нас углы 90 градусов. Получается, квадрат это тоже прямоугольник. Не забываем про это. Получается, здесь
как можно решить эту задачу эффективно, да, очень быстро. Просто нужно считать с самых маленьких прямоугольников до самого наибольшего, да. Например, вот эта фигура сама, она не является прямоугольником. Она какая-то другая фигура, которая состоит из квадратов или прямоугольников. Но сам не является прямоугольником, потому что прямоугольник состоит из 4 сторон. А здесь стороны больше, да, чем 4. Получается, самое наименьшее это у нас квадраты маленькие, которые, ну, клетки. Их у нас сколько? 6 штук. Дальше считаем прямоугольники, которые состоят из двух. Это у нас вот это и это. 2 и 3, да? 3. А если сбоку считать, то у нас получится 1, 2, 3, да, которые стоят и лежат. Получается еще 3. Дальше у нас идут из 3. Из 3 это у нас 1, 2 только вмещается, получается 2. И последнее из 4 это у нас, который посередине стоит, только 1 квадрат или 1 прямоугольник. А больше там у нас не получится, значит в сумме у нас получится 12, 14 и 15 прямоугольников. Есеп бізде сандарға байланысты, цифрларға байланысты бізде 2, 0, 4, 5, 6 цифрларын қолданып, цифрлары қайталанбайтын неше ектің болсан құрастыруға болады дейді. Бұл бізде 11-ші есеп, соңғы 5 есеп бізде сәл қиындығы 3-ші деңгей болып саналады, бірақ шығаруға болады. Енді екі таңбалы сан біз алдындағыдай екі жәшікпен жасайық. Екі қорапша, әр қорапша бізде цифрдан тұрады, бір таңбалы саннан тұрады. Бірінші қорапшаға біз қандай цифрларды қоя аламыз? Біз ол жерге 2, 4, 5, 6-ны қоя аламыз. 0-ды қоя алмаймыз, өйткені 0-ды қойсақ бізде екі таңбалы сан шықпай қалады. Екіншісіне 0, 2, 4, 5, 6. Енді не істейміз? Бұндай есепте біз аламызда барлық варианттарды жазып шығамыз, жеткілікті. Демек, бізде сан неден бастай аламыз? 2-ден бастай аламыз. Сонда бізде не болды? 20, 22, 24, 25, 26. Келесі 40, 42, 44, 45, 46. Одан кейін 50, 52, 54, 55, 56. Соңғысы 60, 62, 64, 65, 66. Бірақ бұл жерде бізде ұмытпаймыз, цифрлары қайталанбайтын, яғни бірдей цифрларды екі рет қолдануға болмайды. Демек 22-ні алып тастау керекпіз, 44-ті алып тастау керекпіз, 55, 66-ны алып тастаймыз. Сонда барлығын санаған кезде бізде бірінші бағанда 4, яғни жауабымыз 16. Так, вот и подошли к самым сложным задачам. Это у нас задача третьей степени. Ну, не сказать, что это очень сложные задачи. Все задачи можно решить. Теперь давайте приступим к решению. Сколько двузначных чисел можно составить из цифр 2, 0, 4, 5, 6 без повторения? Это означает, что цифру нельзя повторять. Теперь у нас двузначное число. Это означает, мы можем это выразить как два ящика. В каждом ящике, там, в каждой ячейке у нас некоторая цифра. Да? Первое, у нас сколько вариантов там есть? Там 2, 4, 5, 6. Не забываем то, что число не может начаться с нуля. Значит, там у нас только 4 варианта, а во втором у нас будет 0, 2, 4, 5, 6. Ну, давайте запишем все варианты, посмотрим, что у нас получится. Получается 20, да? Первое отсюда берем, 2, двойку, и каждый из второго выбираем. Получается 22, 24, 25, 26. И так далее. Получается 40, 42, 44, 45, 46, 50, 52, 54, 55, 56.
и так далее. Последний вариант 60, 62, 64, 65, 66. Теперь вот смотрите, очень важно, нам нельзя повторять цифры, получается нужно что? 22, 44, 55 и 66 убрать. Значит, в каждом столбце у нас по сколько вариантов? По 4. Значит, 4 умножаем на 4, у нас ответ выходит 16. Давайте идем дальше. Енді 12-ші есеп, Эльвира тақтаға бір таңбалы санды жаздық, қайтадан сандарға келдік. Кейін сол санның оң жағына тағы да сан жазды. Алынған санға 27-ні қосқанда нәтижесінде 91 шықты. Ол жазған алғашқы сан қандай болды? Демек, айталық бір сан жазды, иә? Біз не дедік? Белгісіз нәрсені кез келген нәрсемен белгілей аламыз. Яғни бір сан жазды делік, оны білмейміз әзірше. Оның оң жағына тағы да сан жазды, яғни тағы да бір сан қосып қойдым. Осы санға 27-ні қосқан кезде менде нәтижесінде 91 шығады екен. Иә? Демек, маған осы жәшіктерді табу үшін, қорапшаларды табу үшін 91-ден 27-ні азайту керек. Сонда менде екі таңба алсам ғой бізде шығатыны. Екі таңба алсам бізде неге тең болады? 91-ден 27-ні азайтқан кезде бізде 64 шығады. Демек, бірінші цифр 6, одан кейінгісі 4. Демек, ең алғашқы жазған саны 6, оның оң жағына 4 қосты, және де 27-ні қосқан кезде бізде 91 шықты. Сонда жауабы С. Так, 12-я задача у нас опять задачи на числа или цифры. Эльвира написала на доске однозначное число, это цифра, да? А затем справа от него написала еще одну цифру. К полученному числу она прибавила число 27, в результате вышло число 91. Какое первое число она написала? Получается, если помните, мы говорили то, что неизвестное число можно приписать буквами и так далее, и так далее. Но так как у нас здесь цифра, давайте, как всегда, сделаем ячейку. Да? Она записала некоторое число, мы пока что не знаем. И потом написала еще, добавила еще одну цифру справа. И у нас получится что? Двузначное число. Да? И прибавила 27, и у нас получилось число 91. Значит, чтобы найти вот это вот двузначное число от 91 нужно отнять 27. Получится у нас 91 минус 27, это у нас 64. Значит, первая цифра это 6, вторая цифра это 4. Получается, изначально она записала число 6, потом справа от нее там 4 и прибавила 27, чтобы получить 91. Значит, ответ 6. Идем дальше. Бүгін қыркүйектің 23-ші дүйсенбі, келесі жылы 23-ші қыркүйек аптаның қай күніне түседі. Вот эта задача уже, осы есеп енді бізде қызығырақ. Бізде өте маңызды нәрсе, аптада неше күн бар? 7 күн бар, иә? Аптада 7 күн бар. Демек, қазір мысалға 23-ші қыркүйек, иә? Аптаның қай күні? Ол бізде қазір дүйсенбі. Бір жылдан кейін, яғни 365 күннен кейін аптаның қай күні болады, иә? Енді бізде 7 күн сайын бізде аптаның күні қайталанып тұрады. Яғни қазір менде 1-ші қыркүйек, иә, делік 1-ші қыркүйек, мысалға жұма болса, иә, бірге 7-ні қоссам не болады? 8-ші қыркүйек, календарь тексерсеңіздер болады, 8-ші қыркүйек қайтадан жұма болады. Яғни айналып тұрады осылай, 7-ні қоса берсем. Демек мен дүйсенбілерді санасам жеткілікті. Мысалға біз 365-ті қосу керек, не? 365-ке жақын 7-ге бөлінетін сан қандай? Мысалға ойға келетіні 350, е? 350 бізде ол 7 көбейтілген 50. 50 аптадан кейін, е? 50 аптадан кейін менде 350 күннен кейін, яғни 50 аптадан кейін менде қайтадан дүйсенбі болады. Дұрыс па? Тағы да 7-ні қосам, 350-ге 7-ні қосам, 357 болады. Тағы да 7-ні қосамын, 364. Яғни 364 күннен кейін қайтадан дүйсенбі болады.
бірақ бізге не керек? 365 күн керек. Демек, дүйсенбіден кейінгі күн қандай күн болады? Сейсенбі. Демек, 23 қыркүйек. Келесі жылы дегеніміз ол 365 күннен кейін бізде не болады? 364 күннен кейін қайттан дүйсенбі болады, бірақ 365 күннен кейін бізде сейсенбі болады. 13-я задача, очень интересная задача. Дано то, что сегодня понедельник, 23 сентября. Это можете не проверять календарь, это придуманная задача. На какой день недели выпадет 23 сентября следующего года? Следующий год наступит когда? Через 365 дней. Здесь очень важно заметить то, что у нас сколько дней в неделю? 7 дней в неделю. Получается, через каждые 7 дней у нас повторяется что? День недели. Ну, допустим, понедельник. Да? Допустим, у нас 1 сентября, просто для... чтобы было понятно. Допустим, 1 сентября у нас пятница. Это точно не знаю. Теперь прибавляем 7. Да, 7. 8 сентября она опять наступит пятница. Почему? Потому что 2 у нас будет вторник, потом среда, потом четверг, пятница и так далее. Нет, пятница, суббота, воскресенье, понедельник и так далее, и так далее. Получается, через каждые 7 дней у нас день недели, то, что здесь пятница, да, повторяется. Теперь, так как у нас 23 сентября следующего года наступит через 365 дней, нам нужно близкое число, которое делится на 7. Это, сразу на ум приходит 350, 350, это у нас 7 умножено на 50. Получается, так как сейчас у нас, сегодня понедельник, там 23 сентября, через 350 дней у нас опять будет что? Понедельник, верно. Не меняется. Но этого мало, 350 это мало. Еще через 7 дней у нас будет 357 дней. Еще плюс 7 будет 364. Получается, через 364 дня у нас наступит опять понедельник. Но так как нам нужно посчитать именно 365, то следующий день у нас будет так как здесь понедельник, у нас будет ответ вторник. Потому что через 364 дня у нас будет опять понедельник, но через день, получается 365 день у нас будет вторник. Надеюсь, все было понятно. Келесі 14 есеп, қайтадан бізде логикалық есеп. Анасы үйдегі ұялы телефонның сынғанын біліп, 3 ұлын өзіне шақырып, кім сындырғанын сұрады. Асан телефонды Үсен сындырды деді, телефонды Хасан сындырды деді Үсен, ал Хасан болса телефонды сындырған мен деді. Осы айтқан адам 3 тұжырымның тек қана біреуі дұрыс болатын болса, онда кім телефонды сындырды дейді. Енді өте өкінішті жағдай телефон сынғаны, бірақ кімнің шындық, кімді өтірік айтып жатқанын тауып көрейік. Енді алдындағыдай есептегідей, естеріңізде болса, жай ғана таблица толтырамыз, кесте толтырамыз. Егер де Асан дұрыс айтатын болса, не болады? Телефонды Үсен сындырған болады, иә? Тек қана біреу дұрыс айтып тұр. Ұмытпаймыз. Үсен не деді? Үсен телефонды Хасан сындырды. Демек, ол өтірік айтып тұр, Хасан да өтірік айтып тұр. Дұрыс, иә? Тек қана біреуі шындықты айтты. Енді Асан өтірік айтатын болса, Үсен немесе Хасанның екеуінің біреуі шындықты айту керек. Бірақ екеуі де бірдей сөзді айтып тұр. Екеуі де не деп тұр? Екеуі де телефонды сындырған Хасан деп тұр. Яғни екеуі бірдей тұжырым негізі. Өйткені Хасан мен сындырдым деп тұр. Демек Хасан сындырды деп тұр. Үсен де Хасан сындырды деп тұр. Демек ол екеуі де дұрыс болу керек болып қалады. Бірақ ол дұрыс емес. Өйткені бізде біреуі ғана дұрыс болу керек. Демек шындықты айтып тұрған Асан, Үсен мен Хасан өтірік айтып тұр. Сонда телефонды сындырған Үсен. У нас 14-я задача, опять на логику. Получается, мать заметила, что ее телефон сломан, и вызвала к себе 3 сыновей.
и спросила, кто сделал это. Ну, Асан ответил то, что телефон сломал Хусейн, Хусейн сказал то, что это Хасан, а Хасан, наверное, самый младший, сказал то, что это он. Да? Если из 3 братьев только один говорит правду, остальные врут, кто сломал телефон. Но опять давайте сделаем таблицу и просто заполняем там верное высказывание, неверное высказывание. Но здесь сразу нужно заметить то, что Хусейн и Хасан, они говорят одно и то же. Да? Хусейн говорит то, что телефон сломал Хасан, и Хасан тоже говорит то, что он сам сломал, я сломал, получается Хасан сломал, значит вот эти два утверждения это одинаково. Так как мы знаем то, что только один говорит правду, значит они оба врут, они не могут говорить правду одновременно. Получается здесь неверное, а первое верно. Значит, если Асан говорит правду, телефон сломал Хусейн. Ответ Б. Соңғы есепке келетін болсақ, бізде бұл ағылшын тілінде берілген, өйткені бізде мақсатымыз жалпы халықаралық олимпиадаларға дайындау оқушыларды, соларға үйрету, ал ол жақта білесіздер есептер ағылшын тілінде болады. Енді бірге шығарып көрейік. To go from town A to town B, a car can take different path one way, as illustrated below. How many different paths can the car take from town A to town B? Демек, бұл жерде түсінгеніміз, енді суретке қарап та түсінуге болады. Town A, town B дегеніміз қандай белгілі бір аймақтар, негізі қала деп айтсақ болады. Сол жерден әртүрлі жолмен барса болады. Мына жақта жолдарды көрсеткен, яғни мына жақтан бізде былай барсақ болады, немесе былай барсақ болады. Мына жақта бізде 3 жол бар, ал мына жақта 2 жол бар. Жалпы неше түрлі әдіспен бара аламыз деп тұр. Енді мына жақта 2, мына жақта 3, мына жақта 2. Енді байқасаңыз, сызып көрейік бірге. Бізде бірінші мына үстіңгі жолды таңдайтын болсақ, арғай мына үстіңгіні таңдайтын болсақ, мынаны таңдайтын болсақ, бізде 1 жол болды. Одан кейін егерде үстінен емес, мына ортасынан баратын болса, және үстінен баратын болса, ол 2. Одан кейін үстінен астынан баратын болса, тағы да 1. Айтқым келгені дұрыс емес болды мына жерде. Жазайық, иә. Біріншісінде үстін таңдады делік, одан кейін үстін таңдады, одан кейін үсті, үсті, асты. Одан кейін үсті, ортасы үсті, ортасы асты. Түсінікті ғой, қалай жасап атқанымыз. Үсті, ортасы асты, үсті, ортасы үсті деген секілді. Одан кейін үсті, асты, яғни астымен баратын болсақ, үсті, асты, асты. Яғни бізде 6. Енді мына ең біріншісін жай ғана неге ауыстыра саламын? Астына ауыстыра саламын. Яғни асты, үсті, асты, үсті, асты, ортасы үсті, асты, ортасы асты, үсті, асты. Сонда мұнда да 6, 6-ға 6-ны қосқан кезде бізде жауабы 12 шығады. 15-я задача, самая последняя задача у нас. Задача на английском, потому что мы хотим подготовить учеников, вас, конечно же, к международным олимпиадам, а там у нас задачи на английском. Но здесь у нас задача несложная, и даже понять задачу можно через, просто смотря на рисунок. У нас, давайте прочтем. To go from town A to town B, a car can take different paths. Различные пути там есть, as illustrated below. How many different paths can the car take from town A to town B? Получается, нужно посчитать просто, сколькими путями он может попасть с города А в город Б. Ну, не обязательно там город, town A, town B. Примерно понятно, что это местоположение, да? Здесь вот смотрите, у нас можно выбрать сверху, или сверху посередине, сверху там снизу и так далее, и так далее. Давайте это сделаем
Ну, так как мы математики, сделаем более, как можно сказать, правильнее, да? Структурнее, вот правильное слово. Получается, первое, второе, третье. Можно выбрать сверху, потом сверху, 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 снизу. Давайте низ, да, напишем. Середина, сверху, все. Так, давайте заново. Вверх, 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 потом вверх, вверх, низ, потом вверх, середина, вверх, вверх, середина, вверх. Середина это вот эта середина, это вверх, это низ. Здесь только есть вверх-низ, здесь вверх-низ, да? И дальше вверх, вверх, там низ, вверх, вверх, низ, низ. Теперь точно так же меняем вот это первое верхнее на нижнее, да? Тогда получится нижнее, верхнее, верхнее, нижнее, верхнее, нижнее, нижняя середина, верхняя, нижняя середина, верхняя. А здесь почему-то одно и то же. Здесь должно быть нижняя, нижняя, нижняя середина, нижняя, да? И нижняя, нижняя, верхняя. Так, вам не видно. Нижняя, нижняя, нижняя. Ну, здесь, ну, понятно, что здесь получилось 6 вариантов, и здесь тоже 6 вариантов, значит, в сумме у нас получится 12 путей, да, попасть с города А в город Б. На этом все. Спасибо за внимание. Надеюсь, задачи были интересны. Дальше будет, ну, поздравляю тех, которые прошли на следующий тур. Там будут задачи сложнее, но, надеюсь, интереснее. Еще раз спасибо за внимание. Назарларыңызға рахмет. Келесі кезеңге өткендерді құттықтаймын. Ол жерде сіздерді тағы да қызықты есептер күтіп тұр деп айтсам болады. Қиын болуы мүмкін, бірақ менің ойымша қызық болады. Тағы да назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Осымен аяқтадық.